Ata anası bas tartkan mügüdük bala. Baladan bas tartkan ananın mahabatı kenet nege oyan? Balamdı alsam ne armanday? Kalay olesiler, armanı adal mı? Men sembem. Men kümem men karayım. Şolpanın köksügünü balama, jerdem akı mı? Jerdem akı de olayım. Balağa keldi mi Şolpan? Şolpan kelmedi. Birinci bağdırlamağın ne için gelmediniz? Joldasın, Adil Bey. Karısı oldu. Bir barısının kanday kınası var? Hiç kanday kınası yok. Al sizden kanday kınanız var? Kezinde bergenime öknem. Sonda siz bütün birevmen tırmız kuruğa şaman jetti. Al balağa gelgende şaman jetpedi mi? Sütüp aytıp tursun ba halkın altında? Balanı kolğa alsaq dep oturmuz. Aqsaq koy tüstün giyin manıramay mı? Manıramaydı. 7 yıl bağırına basıqan balasın Zülfiya Tülenova biologiyalık anasına bereme. Mügüdük baladan bas tartıp, kujatın bermet. Эстеріңізде болса, осыдан тура 2 ай бұрын тағдыр тәлкегіне ұшыраған балаларды өз қарамағына алған қайырымды әйел Зүлфия Төленова көремізден көмек сұраған еді. Айтуынша, осыдан 7 жыл бұрын ерлі зайыптылар кеселдіртке ұшыраған ұлдарын табыстаған. Алайда көремізідің арнайы шығарылымынан соң бейбарыстың ата-анасы қайта табылып, оны өз қарамағына алмақшы. Қайырлы кеш, Еуразия 1-ші арнасында көремін сіздермен Руслан Өтепбай. Толығырақ бейне материалда. Sonra kelip balam dep bir jat sağat köterip öz qolmen analıq merimenin tamağın berip apke sizge amanat dese men osınçalıqqa barmaytın edim qoy misal. Osıdan 2 ay burun tarazlıq Zülfiya Tülenova köremizden kömek surap Almatıqa kelgen ed. Mügüdük jetim balalardı asıraytın jalğız bastı ananın tartpağan azabı körmegen quqayı joq. Tuğan balasından bas tartıp Zülfiyanın qamqorlığına bergendirdin biri Şolpan Kertayeva. Alayda arada 7 yıl ötkünde Şolpan oğlumdu orlap ketti de polisiyaya şağım türüptü. Siz asırap alğan kezde atanası özü sizde taptı mı? Elde siz barıp atanasından kolqa salıp surap aldınız mı? Kalay boldu? Özleri geldi. Özleri kelip, özleri bergen ata ana keyin ajırasıp, öz aldarına bülük-bülük otpasın kurgan. 7 yıldan keyin ayağı astı analıq merim oyanğan Şolpan Kertayeva polisiyanın közünşe Zülfiyanı tanımaymın dep jalğan söylüp, jala japqan ed. 7 жыл бұрын осы. Бала менде болды. Сіз жақсы танымаймын деп айттыңыздар. Танымаймын, расты. Шолпан Кертаева мен Бейбарыстың әкесі Ғани Шырғанақбаев та студияға келуге уәде берген. Сөздерінде тұрмағандар баланы да керек қылмады. Осылайша Бейбарыс баққан анасында қалған еді. Дегенмен күні кеше Шолпан екінші күйеуімен ажырасып, баласын сұрап, жалынып Зүлфияның алдына барыпты. Anası babanı yiyin, anasına da canımaş motor yiyin, yoldası pasak bir günün yiyin, babasını özü alıp parayın diye başındığına ayıp bir günün yiyin. Yerin altında korkumunda vereyim diyeyim, oyun bol oturdum, kaybeden anasına. Sırkat sabide 7 yıl bakkan Zülfiya bağırındağı balasın özgüge bereme. Bakkan ananın tapkan anağa koyar talabı kanday. Köremiz. 7 yıldan beri özgenin balasın bağırına basqan ana Zülfiya Tülenovanı köremizin studiyasına şakıramız. Zülfiya Hanım, hoş geldiniz. Salamastır. Amansız ba? Salamastır. Kayta görgenimizde kuanıştımız. Rahmet. Әлгіндегі бағдарламада, бірінші бағдарламада Шолпан сізге арыз жазған еді ғой. Иә. Yeah. Сот болды ма? Соттың енді шешімі осының 26-сы осы айдың. Бала менде қалады деп шешілді. Баққан туған анасы Шолпанға емес, маған қалдырды. Сот соның барлығын ескеріп, сіздің атыңызға баланы аударды ма? Енді сот шешімін алып, мен опеконский жаңағы қорғаншылық органына барамын. Қорғаншылық органына сол барып сон баланы қабылдаймын. Демек соңғы ғана қадам қалып тұр. Иә, соңғы қадам қалып тұр. Ал енді бағдарламадан кейін не өзгеріс болып жатыр? Шолпан қайтадан келмесіз үйіңізге. Енді Шолпанның тағдырына да мен алаңдаймын, өйткен ана ғой, енді мүмкін сол бірінші жолдасын, кейінгі жолдасының мынау көрсеткен қорлықтарын айтып, біраз уақыт екеміз соттан шыққан кезде, сотта да біраз кішкене маған айқайлап нетті, мен енді сабырға шақырып, перзент сол кезде мен айттым, сен сол кезде де сен таяқ жедің ғой күйеуіңнен. Ертеңіне көрдім де, денесін көк бөмбек болып тұрған. Сол кезде жылап жіберді. Иә, мен ажырастым, сондай тағдырым сондай болды деп. Сон сыртқа шыққаннан кейін әпкем, мен енді оған қосылмаймын. Балаларым барын басын біріктіріп, бір жерде отырсам, бәрін ойландым, түйсігіме келді деп. Бірақ мен айттым,
Birinci жолдас неткенген перзенттер болған ген ол кісінің күлт аспанда дейді ғой. Бұл қанша неткенменен ол өгейлігін білдіріп қояды әке. Біз Шолпанның отбасына барған кезде қазіргі күйеуімен бірге тұратын. Сол кезде бірге ауыз жаласып, біздің тілшілерге өзіңіз де куәсіз қарсы болған. Иә. Ал енді аяқ асты не болған екен оларға? Енді аяқ асты мен Шолпанның біздің аузынан естігенім, ұрып соғады екен. Мынау Жаңалдегі осы Бейбарыстан кейінгі тағы қыз бар бірінші жолдасынан. Ғанидан. Ғанидан, Шығанатбаевтан. Сол өзінің балдары, жаңа екінші күйеуінің балдары тамаққа тоймайынша, ана балалар, ана қызды дастарханға отырғызбайды екен. Таяқпен ғана. Только таяқпен күн көріп келатырмыз, мен айта алмаймын, қорқамын дейді. Шолпан, сен қазір бәрібір осы күйеуіңнің жолдасының сөзін сөйлеп тұрсың, бірақ түпкі тамырда сен де шындық емес. Сен әшін қорқынышпен тұрған адамсың. Жоқ, мен ешкімнен қорықпаймын деген. Енді сұрайын деген, осы азапты неше жыл көрген екен, неше жыл отасқан екен ол кісі? Енді шыны, мен енді оны діктеп білмесем де, енді где-то бір 5 жыл, 6 жылдай солай өмір сүрген бұл қыз. Жақсы. Зүлфия ханым, енді үлкендер өз алдына бір ерегесіп жатыр. Бейбарыстың жағдайы қалай? Жақсы. Аллаға шүкір, жақсы. Сіз баладан сұрадыңыз ба, кіммен? Бала сөйлей алмайды. Сөйлей алмайды, жақсы. Сіз енді төрт ұйқыңызды төрт бөліп, осыны асырадыңыз ғой, 7 жылдай көлемінде. Әрине. Енді сіз сол жаңағы өзінің анасын айтқан сөзіне сендіңіз ба? Енді туған анасы да сол күйеу баласын қаралап отыр ғой, мысалы, бар шындығым сол мен. Шолпанның анасы. Шолпанның анасы, Кертаева Шолпанның анасы, енді үлкен ана ғой мысалы. Алтын құрсақты ана десек те болады, ол кісі өте керемет кісі деп ойлаймын. Мен былай түсіне қарап айтады ғой, түсі жылдан түңілме деп. Анасы жақсы адам. Мен жақсы, енді біз студияға бүгін Шолпанның өзінде анасын да шақырдық. Ол кісілердің өздерінің ойын білетін боламыз. Енді бағдарламаға арқау болып отырған Бейбарыс. Бейбарыс туралы айтып беріңізші, қазір жасы нешеде? Бейбарыс қазір 11-де. Енді күні қалай өтеді? Медициналық бір көмек ала ма, әлде сізбен ғана ма шектеліп жүр ме? Жоқ, өткенде осы бағдарламадан кейін рахмет біздің Жамбыл облысының мына медицина денсаулық сақтау департаменттерін бәрі хабарласып, балаға ем-дом беріп, бала жүріп-жүр, тамағын ішеді, бірақ енді ақыл есі кем. Мүмкіндігі шектеулі. Енді менде мындай сұрақ. Балаға келді ма Шолпан? Шолпан келмеді. Келмеді. Осы уақытқа дейін келген. Жоқ, келмеді. Сонда сіз қалай сол кісінің мейіріміне сеніп қалдыңыз? Маған сұрақты қойды ғой сот. Сол кезде мен айттым, не үшін бергіңіз келмеді? Мен айттым, мен күйеуіне сенбеймін дедім. Өйткені сенетін адам емес ол. Өйткені өзінің бұрынғы жолдастарының, оказывается, одан кейін тағы да бір-екі әйелдерде балалар бар екен. Алимент. Міне, солардан қашып жүрген адамға бұл Шолпанның мына мүгедек баласына қарайды деп мен сенбеймін. Бұның только керек болды оның күйеуіне пенсиясы. Сонымен біздің тілшілер екінші рет Шолпанның шаңырағына барды. Шолпанның шындығы қандай екен, 7 жылдан кейін оның талабы бала ма, әлде басқа ма, анығын білетін боламыз, экранға зер салайық. Шолпан Кертаева қазір Таразда емес, өзінің туған жері Тұрар Рысқұлов ауданының Қарақат ауылында тұрып жатыр. Бұрынғыда емес, көреміз тілшілерін жылы қабылдап, қонақ жайлық танытты. Еміз осы, мынау қонақ күтетін бөлмеміз. Мына жер телевизор көреміз осы жерде. Мынау жатын бөлмеміз. Енді барлық жағдай жасалған, енді жағдайымыз жаман деп айта алмаймын. Бейбарысыма барлық жағдайды жасап беремін. Бейбарысымның денсаулығы мықты болса, болды. Маған басқа ештеңе керек емес. Үй ағасынікі болғанымен анасы жанында, екінші некесінің де сәтсіз болғанына налиды. Есесіне балалары құшағында. Қазір күні-түні есінен шықпай, терезеге телміртетін бір ғана арманы бар. Баламды алсам деп армандай. Қалай ойлайсыздар, арманы адал ма? Ананың? Мен сенбеймін. Мен күмәнмен қараймын. Қазір қанша бала вообще, Зүлфия ханым? Ол кісіде ма? Үш баласы бар, Бейбарысты әгер әке алса,
4 үй болады. Енді біз білеміз, ол Қазақстанда 4 бала ол көп балалы отбасы. 4 балаға қазір 60 мың теңге дей алады. Плюс мүмкіндігі шектеулі баланы бағып отырған. Бала бағып отырған үшін 101-ден кем 1000 теңге алады. Былай қарап тұрсаң 200 мың теңге дей үкіметтен көмек алып отырады да, ол да бар. Ақмарал ханым, сұрақ нақты қоямын, жауап беріңізші. Шолпанның көксігені балама жәрдемақы ма? Жәрдемақы деп ойлаймын. Өйткені 7 жылдан бері ешқандай жағдайын білмей. Жақсы, нәрсе бар. Айтып Руслан мырза. Ол жерде Шолпанда қазір жағдай туды. Ол қандай жағдай? Ол анасының қолында дайын үй бар. Тіпті өзі бағамаса да апасына бақтыртатын одан мүмкіндік бар. Ертең баланы алып ап, апасының қолына тастап өзі қалаға жұмыс жасайын деп әйтем бүйтем деп кетіп қалса да таң алмаймын. Яғни баланы алса алар, бақса бағар, бірақ оны Шолпанның өзі бақпайды, апасы бағады, скорее всего. Сонымен күмән күдік өте көп және олардың барлығы орынды. Біз Шолпанмен кездескен кезде екінші күйеу, яғни Әділ бимен не үшін ажырастыңыздар деген сұрақты төтесінен қойдық. Экранға зер салайық. Ажырасқан себебім біріншіден қызғаншақ. Неше түрлі сөздер айтады. Енді қызым бірге тұрды, мен Таразда оқыды. Қызыма былай суық қарайды. Қызым, мама, мен тұра алмаймын деді. Былайша айтқанда, қызым деді. Өгейлігін жасады ғой қызыма. Енді айтпай ақ қояйын. Не істеген енді жаман нәрсе істеген жоқ. Зіңкілдеп былай итеріп жіберіп. Осы уақытқа дейін шыдап келдім ғой енді. 5 жылдай бірге тұрдым. Ұрыс шыққан себебі қызымның кітапқа сызып, кітапқа не үшін сызасың деген сөзді жай сөзбен айтпайды. Қызымның көкірегінен итеріп жібергені бар. Енді қызымды да итергені мені де ұрды. Сол мені ұрып жатқанын көріп, қызым, мен сыздым, әке, кешіріңізші деп сол жерде кешірім сұрады. Сонда 5 жыл керек болды ма осының бәрі? 5 жыл шыдап, не үшін шыдады? Қыз баланы соншама қорлатып айдаладағы біреуге. Не сұмдық? Зүлфия ханым, Шолпанмен қанша уақыт бойы байланыстасыз? Қашаннан бері баласын сізден сұрап жүр? Соңғы осы неде? Соттың қарауында болған кезде ғана. Одан демек осы 10-15 күн аралығында. Осы 10-15 күн аралығының ішінде мынау Қарақат деген ауылда екен қазіргі таңда. Тараз бен Қарақаттың арасы бір көпте емес. Иә. Yeah. Сіздің үйге келіп, бибарысты өз көзімен көріп, балаға тәттісін алып келіп, ондай жағдай жасалған жоқ па? Жоқ, ондай жасалған. Тек қоңыраумен хабарласып жүре. Ешқандай қоңыраумен хабарласқан жоқ. Осы сол соты бір 10-15 күннің арасында қазір хабарласып отырмын. Келіншек 7 жылдан соң мүгедек баласын өз қарамағына алмақ па? Шағын жарнамадан соң білеміз. Бірінші бағдарламаға не үшін келмедіңіз? Бірінші бағдарламаға келмеген себебім жолдасым Әділ би қарсы болды. Бибарыстың қандай кінәсі бар? Ешқандай кінәсі жоқ. Ал сіздің қандай кінәңіз бар? Кезінде бергеніме өкінемін. Сонда сіз бөтен біреумен тұрмыс құруға шамаң жетті, ал балаға келгенде шамаң жетпеді ма? Сөйтіп айтып тұрсың ба халықтың алдында? Ата-анасы бас тартқан мүгедек бала. Тараздық Зүлфия Төленова осыдан 7 жыл бұрын ата-анасы табыстаған баланы бауырына басқан, оның тәй-тәй басқан қадамына да, былдыраған сөзіне де алғашқы куәгер өзі. Алайда 7 жылдан соң оның туған анасы төбе көрсетіп, олын қайтарып алмақ. Сонымен 7 жастағы бейбарыс тапқандыкі ме, баққандыкі ме? Баладан бас тартқан ананың махаббаты кенет неге оянды? Көреміз. 2 ай бұрын біз Шолпан ханымды студияға шақырған болатынбыз. Өздеріңіз куәсіздер, бас тартты. Ол кезде бейбарыс керек болмаған екен, ал қазір керек. Енді қандай болмасын анаға мүмкіндік беру де керек. Сондықтан студияға Шолпан Кертаеваны шақырамыз. Шолпан ханым, қош келдіңіз. Саламатсыздар. Ат баспайым деген жерін екі басады дейді. Келмейім, көрмегенім көреміз болсын деп едіңіз. Келіп отырсыз. Бірінші бағдарламаға не үшін келмедіңіз?
birinci bağdarlamağa kelmeyen sebebim, joldasım Adilbey karşı boldu. Basında jiberem dedi, odan kiyin jiberem dedi. Jaqsı, jılamaңыз ya. Joldasıңыз мен өзіңіз таныстыңыз ғой. Өзіңіз таңдап алдыңыз. Сүйіп қосылдыңыз. Енді жыламаңыз. Не себепті қарсы болып жолдасыңыз? Бала сіздікі. Айтатын сөзі мына екі балаға ол ауру болса мен көзім шығып алады. Сөйтеді, бүйтеді. Сен екі балаға қарамай кететін шығарсың. Оған қарап деп. Айтатын сөзі сол. Bir bala sizde kaldı, kızınız. Kızım ya. Biyibarız, Ghani'de kaldı. Akesinde kaldı. Onu sizden atayeneniz baktı. Yeah, atayeneniz kaytısı bulundan kiyin. Ghani balanı Zülfiya Hanım'a tabıstağın. Siz xabardar boldunuz o jalpı? Jok, xabardar boldum. Kança uaqtan gen istediniz? Men 2021 yılı Nauruz ayında Zülfiya Hanım'a mağın Tarız'a neken jayın boyunca izdeu salıp, soyağa izdep geldi. Bala biyibarız mende. Akesi mağan davernispen tastap ketti dedi. Zülfiya Hanım sizge xabarlaspasa, Biybarıs'tın osı kısı dekenin siz bilmeysiz. Bilgen jok. Sonda siz 6 yıl boyu balanız izdemediniz mi? Men akesinde atanası men... Şimdi kalay 6 yıl boyu, jaray, bala akesinde de uayımdama jüresiz, bırak sülüsken şıkarsız, mümkün... Men вообще sülüsken jokum. Neden? Böyle mümkünçülüğü şekteli bala, jağday kalay... Емге шыққанда көмек керек емес па, қаратып жатсың ба, несі? Ажырасқаннан шыққан баланы қалай байланыс үзілді? Ажырасқаныңызға Бибарыстың ешқандай кінәсі жоқ. Білем. Иә? Білсеңіз неге енді балаға бармадыңыз? Балаға аналық махаббатты бермедіңіз? Айтыңызшы. Ажырасқаннан кейін менде вообще связь үзілді Ғанимен. Одан кейін қызым бар. Ғанида кішкентай қызға хабарласқан жоқ. Хабарласқан жоқ. Вообще 4 айында кеттім ғой қызыммен бірге. Қазір 21-ші ғасыр ғой. Хабарласпау деген бұл сәл өтіріктеу болып тұр сіздің айтқаныңыз қазір бұл жерде. Мен сізге қарапайым сұрақ қоямын. Осыған жауап беріңізші. Ойыңызды білгім келіп тұр. Ана деген ұлы сөзге сипаттама бере аласыз ба? Иә, бере аламын. Айтыңызшы. Ана деген баласын қай жерде болса да қорғайтын. Аналық махаббатын бере алатын адам. Қанаттыға қақтырмайтын, тұмсықтыға шоқтырмайтын, 9 ай 9 күн толғатып, аман есен дүниеге алып келіп, өлілгенше баласы үшін жаның қиятын жан. Енді сіз ерлі зайыпты болып жараспаған екенсіз. Иә, кімнің басында болмайды, ажырастыңыз. Бірақ Бибарыстың қандай кінәсі бар? Ешқандай кінәсі жоқ. Ал сіздің қандай кінәңіз бар? Кезінде бергеніме өкінем. Сіз расымен өкінесіз бе? Әлде амал жоқтан солай айтуға мәжбүр болдыңыз. Расымен де өкінем. Сіңірім енді әнде де бар ғой. Теңізді де кешіп өтіп жетпеймін деп. Енді сол 7 жылдың ішінде бір тегі барып, азар салып, ана асыраған, ана сеніз деп тауып тұр ғой. Мына заманауи неде сен нағып іздемедің. Бір күн болса. Мүмкіндік болған жоқ менде. Жақсы. Сонда бөтен біреумен жүрген ауыр ғой, бізге айтуға оңай болар, бұл нәрсені сыртынан сөгіп оңай болар, бірақ адамның өзінің басына түсіп, ішінен өткізген кезде ғана бір нәрсе. Олай сылтау айтпау керек. Баланың алдында ешқандай ана ондай сылтау айтпау керек. Ешкім баласын жаңағы тастамайды. Және баланы асырап бағу ата-ананың міндеті. Ол сылай өтірік, ол сылтау сіздікі. Сонда сіз бөтен біреумен тұрмыс құруға шамаң жетті. Ал балаға келгенде шамаң жетпеді ма? Сөйтіп айтып тұрсың ба халықтың алдында? Екеуі зат сияқты бөліп алған ғой. Біреуі бір затты алып кетті, екінші затты алып кетті. Бір минут балаңды ойлап, мына жүрегің қалай ауырмады? Ойламадым емес, ойладым. Сонда 6 жыл, хорошо 6 жыл өтіп кетті дейік. Білдің, 21 жылдан бері міне мына кісінің қолында екен. Кеше жақында да кім білдің. 7 жыл баламды ұрлап кетті дедің. Өтірігің сойқаны жаңағы аяғына дейін жеткен жоқ. Неужели содан бері бір балаға барып подход жасамадың? Қалай сен баланы алайын деп жатсың? Сен даже балаңның қандай ішеді, қалай тұрады, қалай мына жерде өмір сүреді, қалай жаңағы бейімделген, оның ешқайсысын білмейсің. Қалай қарау керек оған? Қамшат ханым,
Енді жаңылмайтын жағы жоқ, сүрінбейтін тияғы жоқ қой. Бұл қызда енді. Ондай сылтау айтылмау керек. Жоқ, енді түсініп тұрмын. Тұйыққа тірелген шығар, енді тығырықтан шығаратын жол көрсетіңіздерші. Әлде де болса кеш емес қой. Жақсы. Әркімнің шынымен де мына жүрегі ауырады бала үшін. Я, мүмкін қателігіңді енді мойындап жатқан шығарсың. Бірақ осы күнге дейін бір балаңды барып көруге мүмкіншілігің жоқ па сонда? Ана отырсың ғой, ана үйіңде. Терезеге телміріп, сонда не қимыл әрекет жасауға болмай ма балаңа қатысты? Қазір кейіпкерді барынша ашып алайық, түсінейік жан жарасын. Шолпан, Әділ би мен ерлі зайыпты болғандарыңызға 5 жыл болды. 5 жыл болды. 5 жыл бақытты келіншек болдыңыз ба, әлде азаппен күн кештіңіз бе? Азаппен күн кештім. Қызымды бөлектейді, өгейлігін көрсетеді. Мен осы тақырыпты осы бірінші түсірілімде көрген кезде, мен осы қыздың тая жеп шыққанын мен көрдім. Куәсіз ғой. Дей, куәмін. Денесім бәрі көкпеңбек болып шықты. Сол кезде маған, мен былай шығып, маған әпке көмектесіңізші, мен осы қорлықтан шығар дегенде, мамен шығарып алатын едім. Қыздан тамақ қызғанады, қызды ұрады, балконнан лақтырам деген. Сөйтіп бұны шақырып, анасын шақырып, бұны анасы арашалап зорға алып кеткен бұл қызды. Жақсы. Шолпан ханым, көреміздің тілшілері барды ғой сіздің шаңыраққа. Қазір экранға қараңызшы, сюжетті берейік, одан кейін жалғастырамыз. Осында бір жыл бұрын не үшін маған айттыңыз? Мен опекунство алам, сізді мен сенімен мазаламайын бұдан кейін дедіңіз, дұрыс па? Дұрыс па? Мазаламайын дедіңіз, дұрыс па? Мазаламайын дедіңіз ба, дедіңіз. Бере беріңіз, мен атқа жазып беремін. Мен жазбаймын деп отырған жоқ. Нотариуска барып. Шаранақпайсыз, алым алып келіңіз. Опекунство бере салшы, болды деді. Нотариуска бардық. Алып келіңіз, таппаймын мен, не үшін табамын? Болды деді. Енді тағы да не болды? Байып емес мен. Кезінде кетті ма, кетті болды. Кетті болды, кетті болды, түсіндіңіз ба? Жоқ, құлақ тыныш емес пе? Мен Алматыға бармаймын, мен Жамбыл облысында шешем болып тұрмын. Мен Алматыға бармаймын, ешқашан да телевидение алыспаймын. Бұл жерде өз өзін ақтау ғой. Шолпан, сізді біздің көзімізше шұқып, нұқып итеріп жатыр. Көкірегіне тілшілер келіп тұр. Жолы бұлар жігіттің жеңге шығар алдынан деп өзіміз барып тұрмыз. Неге айтпайсыз мәселеңізді? Тілшілер кетіп қалғаннан кейін мен сансыз баяған қайттан шақырдым ғой, интервью беремін. Содан? Сол кезде мен айттым, мен баланы аламын дедім. Жоқ, сіз қазір мына жерде байқасаңыздар, мен отказ жазып беремін деп тайға таңба басқандай қадап айтып тұрсыз. Мен отказ жазып беремін деген жоқпын. Сізге сюжетті қайтадан қосып беремін. Уақытым жеткілікті. Сіз айттыңыз ғой. Мен отказ жазып беремін деп сіздің сөзіңіз. Қасыңызда экс күйеуіңіз бар. Мынандай сұрақ қосып қояйыншы. Сол айтылған сөз сіздің сөзіңіз ба, экс күйеуіңіздің сөзі ме? Отказ жазып беремін деген. Күйеуімнің сөзі. Бұл жерде под давлением айтып тұр ғой, ол әбден қорлық көрсеткен ғой. Сол үшін бұл сол күйеуіне жағу үшін сөйтіп айтып тұрды, былай қарап тұрсаң. Сонымен, Шолпан ханым, сізге нақты сұрақ қоямын. Және әр сөзіңізге ойланып жауап беріңіз. Сізге бейбарыс керек пе, әлде бейбарыстың жәрдем ақысы керек пе? Балам керек, бейбарыс керек. Үш баласы бар жалғыз басты ана мүгедек баланы қалай асырайды, оған кім жәрдем бермек? Шағын жарнамадан соң білеміз. Ешкімді баласын тастамайды. Қой байға шықсын, қой сайға барсын. Кәдімгідей баласы үшін білесіз ба қандай жүрегі ауырады? Баланы қолға алсақ деп отырмыз. Ақсақ қой түстен кейін маңырамай ма? Маңырамайды. Мен өйткені баға алмаймын, мен зейнеткер адаммын. Баланы бағуға мені шамам жоқ. Ол кезде келініңізге бай керек болды, бала керек болған жоқ, болды. Сізге де сол күйеу бала керек болды, бейбарыс керек болған жоқ, болды. Бала баққандыкі ме, тапқандыкі ме? Осыдан екі ай бұрын Зүлфия Төленова редакциямыздан көмек сұраған болатын. Айтуынша, мүгедек баланы бауырына басқан ана оған құжат рәсімдей алмай қиналған. Көреміздің арнайы шығарылымынан соң бейбарыстың құжаттары заңдастырылып, баққан әйелдің атына өткен. Алайда бағдарламадан кейін тағы бір жаңалықтың ұшы шықты. Мүгедек баланың туған анасы табылып, өз арызын айтуда. Шолпан Кертаева Зүлфияға аманаттаған ұлын өз құшағына басқысы келеді. Эфирде көреміз, біз жалғастырамыз. Бейбарысты дүниеге алып келгеннен кейін қанша жыл сіздің қарауыңызда болды бала? Бейбарыс 2011 жылы туылды. Біз 2012-де Тараз қала, Луговойға көшіп бардық. Ғанидің отбасымен.
Сол жақта тұрдық. 2012-ден 2014-ке дейін. 3 жыл, 3 жарым, 3 жарым деп өзіңіз қарадыңыз, иә, 3 жасына дейін. Сол кезде 3 жасына дейін қалай қарадыңыз ол балаға? Қандай болды жағдайы? Жағдайы Бибарыстың бұл эпилепсия, жаңа судорогысы 1.5 жасынан басталды. Ол кезде біз осы Алматы қаласында тұратынбыз, пәтерде тұратынбыз ол кезде. Ғанидің ата-енесімен бәріміз бірге Айнабұлақта тұратынбыз. Аурудың алғаш белгілері сол 1.5 жасынан басталды. Иә, 1.5, 1 жасынан басталды. Одан кейін судорога бір түнде басталды сол судорога. Бір жаққа қарап қалады бала. Содан кейін біз скорый шақырып больницаға апардық. Ондай олар ешқандай диагноз қоя алмады. Одан кейін біртіндеп осы судорогасы бастала берді. Енді қараңызшы біз сұрақта сізге. Ана деген өзі кәдімгідей бір грипповать етіп ауырса да бала түнімен ұйықтамайсың, иә? 1.5 жаста сіз балаңызды, ауру балаңызды күйеуіңізге тастап кеттіңіз. Неге қызды алып кеттіңіз? Неге ұлды алып кетпедіңіз? Ауру осы балаға күтім керек еді, керек. Қыз 4 айында осы осы балаға күтім керек деген сияқты. Неге соны да алып кетпедіңіз? Қалай тастап кеттіңіз ер адамның қолына? 2014 жылы біз ажырастық қой сот шешімімен. Енді сол кезде сол аралықта сот болмай тұрып атенем үйге келді. 3 рет, 4 рет келді. Енем мен өлілгенше осы баланы бағып өтем. Алғашқы немереміз ғой деп 3 рет, 4 рет келді үйге. Содан кейін мен бердім. Ене атенемді сыйлағаннан кейін бердім. Маған енді бір шетінен сіңілім саған жанымда шып тұр, бір шетіне күмәнмен де қарап тұрмын да. Сен қазір алып аласың, жассың әлі, қан ойнап тұр. Сен ертең жұмыс істегің келеді, сен ертең оны мамаңа тастайсың, сіңіріңе тастайсың. Ал оның бір тамақ ішуінің өзі үлкен мұң болып тұр. Оған үнемі қасында отыратын бір адам керек болып тұр ғой. Өз өзіме сенімді болғаннан кейін баламды алғым келіп тұр. Шолпан, қазір Қарақат атты ауылда тұрасыз. Иә. Ол кімнің үйі? Ағамның үйі. Ағам... Үйде кім-кім тұрады? Айтып беріңізші. Ағам, жеңгем, 3 баласы, анам. Енді бәленбай балаша Бибарысты алсаңыз, 4 баламен сіз. Иә. Ауылда бір туысқандарымыздың үйі бос тұр, соған солар үйлерін беріп жатыр. Қазіргі таңда сіз жұмыс істейсіз бе? Бала күтіммен үйдемін пока. Алдында жұмыс істедім Тараз қаласында, магазинде жұмыс істедім. Әгер әке бөлек тұрсаңыз, қалай асырайсыз балаларды? Анам бар жанымда. О, күтім керек қой. Сен анаң жасы келді, анаңның өзіне күтім керек қой. Күтім керек қой, анаңызға да өзіне күтім керек. Сен керісінше анаңа көмектесіп, сен анаң қазір, ана сені бақты. Енді сенен туған баланы бағу ананың міндеті емес, керісінше ол ана қазір қызықты көріп отыратын жаста. Мен баламды асырап бағуға уәдемді бере аламын. Мен қазір байқап отырмын, сіз бағана студияға кірген кезде бір кішкене болса да халқым кешіріңізші, менен де бір ағаттық кетті деудің орнына бір ауызыңыздан ондай сөз естімедім. Ол енді айтпасаңыз да мейлі, маған не жоқ, оның келіп кеткені жоқ. Сізді мына жерде отырған сарапшы қорғап бастады. Бірақ енді өзіңізде рухани қазір андай психологиялық кішкене құлдырау бар. Қалай баланың бағасы, балаңыздың өзіне психологиялық көмек керек? Ешкімді баласын тастамайды. Хой байға шықсын, хой сайға барсын. Кәдімгідей баласы үшін білесіз ба қандай жүрек ауырады? Сіз әуел дәлдеңіз халықтың алдында. Біз сізге сенейік. Шынымен де сіздің сондай бір қабілетіңіз барына сенейік. Анаңыз сізге қарайласам деп отыр ма? Иә. Анаңыз жұмыс істей ме әлде зейнетте ме? Зейнеттер. Ау? Зейнетте. Зейнетте ғой. Жасы нешеде? Жасы 64-те. Зейнетақысының мөлшері қандай? 85 мың. 85 мың. Қазір сіз сол ақшаға күн көріп отырсыз, иә? Жоқ. Ол ақшаға күн көріп отқан жоқпын. Енді сізде жұмыс жоқ қой. Балалардың несі деп отыр ғой. Балаларға. Сол жәрдем ақы мен зейнетақыға күн көріп отырсыз да. Не пособие алып отырсыз? АСПА. АСПА алып отырсыз. Ол неше теңге алады, Марал апай? Енді әркімге әртүрлі саналады. Қазір өзіне сұрайсың лайықты, қанша аласыз? 116 мың аламын. 116 мың. Ендеше студияға Шолпанның анасы Захира Аралбаеваны шақырамыз. Захира апай, қош келдіңіз. Саламатсыз. Көрледіңіз. Қызыңыздың қасына жайғасыңыз. Амансыз ба? Саламатсыздар ма? Аман есенсіздер ма? Саламатсыздар ма? Есенбіз. Өзіңіз қалайсыз, апа? Жақсы. Жағдайыңыз қалай? Құдайға шүкір, жақсымын. Иә, қазір не жағдай болып жатыр қызыңызда? Қызымызда сол баланы қолға алсақ деп отырмыз.
Aksak koy tüstün giyin manıramay mı? Manıramaydı. Kolumuz kalıp, şimdi bakıp kağımız deyip şiştik. Kaç yıldan giyin şişim kabulda otursuzlar? 5 yıl mı? 7 yıl apa, esinizde salayın, 7 yıl. 5 yıl, canağı küyü balanın kolunda buldu, hanedin kolunda. Küyü balanızın kolunda 3,5 yıl, asıp etse 4 yıl olgan, atay eneniz, kuda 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 kaytısı bulgandan giyin küyü bala, mine, Zülfiya hanımga tabıstağın. Bilem, bilem. Bilesiz o ya? Şimdi eşten keş şaqsı deyip kelip otursuz o ya? Ya, eşten keş şaqsı. Hazır endi nemerenizdi bağıva şama şarkını jete mi? Jeted. Osudan 2 ay burun köremizdin tilişisi sizdin şanıraqqa barğan. Barıdı. Sol kezdegi sözünüz esinizde qoy? Men o kezde aytqanımda ol özü mına Şolpan özü qolına alıp qarayalama qarayamayma. Hazır endi biz sol sözdi eske salayıq, odan keyin tarqatıp aytıp beresiz. Ekranğa qarayıqşı. Akeşesi alıp qaldı. Biz özümüz qaraymız, bermeymiz ol invalid balanı dep. Keyin akeşesi qaytıs boldı. Odan keyin qarayıtın adam bolmagandan keyin Tarazdagı qarayıtın kişilerge küyö ötküzdi aparıp. Akeşesi kaytıs boldı. Sodan kiyin sizler sorağan joqsızlar mı? Akeşesin kaytıs boldı. Balanı bağanmaysındır. Mümkün bizge beretin çıkarsızlar dep sorağan joqsızlar mı? Jok. Biz o sot şeşim çıkkan kiyin biz aytkan joqpız. Men ötken baga almaymın. Men zeynetker adammın. Balan bağuğa meni şamam joq. Özümde davleniyemin şotta turam. Endi kızım jılap eñirip kelgenden kiyin kolumuz. Sizin endi kan kısımınız var eken. Apa, bala oyunşık emes. Oyunşık emes koy bilem koy. Siz özünüz жана айтып отсыз денсаулыгым кичкене андай деп айтып жатсыз кан кысымым бар деп кызыңыз әлі баланы бір барып көрмеген сіз мен тағы да айтам бала оншық емес міне жана бағып жатқан анасы айтып жатыр оған жанағы тамақты андай қылып бермеу керек оны езгілеп беру керек оны жа миксермен сүйік қылып беру керек деп сіздің қызыңыз өзі де бақты ғой ол баланы 3 жыл бақты апа баққан бір бөлек тастау бір бөлек Мен тана ол Құдағи бермеймін де осы немерем өзімде қалсын деп жата жабысты алып қалды. Қызды өзің қалсын алып қала бер. Бір күн сізге звондамаса қалай ұйықтайсыз? Ол уақыттан кейін талай уақыт өтті. Мысалы, біз қатты өткенді қазбалап жатқан сияқтымыз, бірақ таяқтың екінші ұшын қарап жатқан жоқпыз. Біз еш қалай құқымыз жоқ. Когда анасы алам деп тұрған кезде өздеріңіз айтып отырсыздар. Ауру баланы бағу это ноша. Апайға Алла разы болсын. 7 жыл бақтыңыз ба, апай? 7 жыл бақтыңыз. Бұдан ары қарай бұл кісі тағы 10 жыл бағама, 20 жыл бағама бір Алла біледі. Апайға бе қанша ғұмыр бергенін бір Алла біледі. Балаға ана денсаулықпен қанша ғұмыр бергенін бір Алла біледі. Неге біз анасы келіп өзім осы нәрсені, осы ношаны өзім көтерем деп тұрған кезде мына кісіге ол нәрсенің мойнына асамыз? Апайға оңай емес. Дұрыс қой апай. Сіздің де денсаулығыңыз келді. Үйінде әлі қаншама бала бар. А ана балаға жеке сенбей отыр. Сенбей отыр. Құрсайдасың ба? Қалай сенесің? Бір әлі не болған жоқ, сочувствие болған жоқ. Өзі айтып тұр ғой. Ол қоя бер, оны баласына бір барып әлі мектептен өткен жоқ. Жақсы. Апа, қараңызшы. Апа, сенім деген болу керек қой. Біз ананы баладан айырып абырой таппаймыз. Бірақ қараңызшы, үлкен сұрақ бар. Егер анаға бала бейбарыс қымбат болса, осы студияға келетін еді. Жарайды, студияға келмесін, баласына Таразға баратын еді. Мүмкіндік бермеді. Кім мүмкіндік? Қайталап айтып отырмын. Апа, қараңызшы, 2 ай 60 күнде ана өзінің баласына барады ғой. Мен 7 жылды есепке алып тұрған жоқпын. Бағдарлама барысынан кейін осы. Соңғы 2 ай. Халықтың алдында баланы айырмай өзіне беріңіздерші. Қараймын, өліп тұрғанша да қараймын мен. Апа, алыңыздар. Сіз мойныңызға алмаңыз үйді. Қараймыз, өзіміз қараймыз деп отырмыз ғой. Анасының тарапынан ешкім алмасын деп отырған жоқ. Балаға подход керек. Қазір сіздің қызыңыздың жағдайы өте психологиялық тұрғыда кішкене әлсіз. Себебі біріншіден күйеуінен ажырасып отыр. Екіншіден ертең ол қайтадан қосыламын деп келсеші. Қосылмайды. Қасында басқа болмайды. Үшінші
мына ападан үйренсін де қалай жаңағы бару керек, үйрену керек. Бағам деп отыр ғой енді. Мен бару керек қой. Сенің жақсы жағын көруге, жақсы жағын көруге тырысып отырмын. Ренжімеңіздерші, мен бір өліп қалған оптимист немесе сондай адам емес. Мен қазір бұл қыздың түрінен не көріп отырмын? Бірінші қараңыздар, бұндай жағдай өте көп. Бұл наркоман емес. 3 жасына дейін баққан мен ойлаған бұл вообще кішкентай кезінен тастай салды. Бұның апасы бақты деп. Жоқ, қазір өзі айтып отыр. Демек шынымен бақытты отбасы болып, ата-анасымен бірге тұрды. Сіздікі қате. Менің қателігі емес, менікі здравый смысл. Не здравый смысл. Қандай здравый смысл? Егер 6 жылда ешқандай әрекет көрсетпеген анадан не күтіп отырсың? Мына бала өте дұрыс айтып отыр. Құрметті сарапшылар, дауласпайық. Ол 3 жасқа дейін бағылған бала менен қазіргі возрасттағы баланың несі? Мен айтқан сол ғой, бөлек қазір. Дамуы бөлек. 40 кісі бір жақ, 100 кісі бір жақ болмайық. Барлықтарыңыздың бала үшін жандарыңыз ашып тұрғаны ол мәлім дүние. Елмен араласып, ортада құдағи болған адамбыз. Неге сіз бала баққан жоқсың, бала баққан жоқсың дейсіздер? Апа, сіз өзіңіз алдыңғы бағдарламадан отказ бергенсіз немереңізден. Сау бала мен ауру баланың екеуі. Енді ол кезде бұл семьясы бөлек болды. Қалай енді ол кезде келініңізге бай керек болды, бала керек болған жоқ болды. Сізге де сол күйеу бала керек болды, бейбарыс керек болған жоқ болды. 7 жыл бауырына басқан баласын Зульфия Төленова биологиялық анасына бере ме? Шолпанның талабы қандай? Шағын жарнамадан соң тоқталамыз. Біз сізге ана деп түсіністікпен қарап мүмкіндік бердік. Десе де соңғы шешімді қоятын міне 7 жыл баққан анасы. Ананың ойы расымен де балада ма? Зульфия Төленова 7 жыл бойы бауырына басқан мүгедек баланы өз баласындай баққан. Алайда ұлынан бас тартқан биологиялық анасы Шолпан Кертаева бейбарысты өз атына аудармақшы. Айтуынша, екінші некесі де сәтсіз аяқталған ол баласынан медеу таппақ. Шолпанның басындағы шырғалаң ақ самайлы әжеге де ауыр соғып отыр. Сондықтан ол бейбарыстың туған анасына берілгенін қалай. Өзі де қолынан келгенше көмек беруге әзір. Бірақ бұл мүмкін бе? Көреміз. Шолпан, бейбарысты соңғы рет қашан көрдіңіз? Соңғы рет осы жазда больницада август айында Зульфия әпкеме бірге больницаға келген. Сол жерде көрдім. Бізге Зульфия ханым әуесқой түсірілім жіберген. Бейбарыспен ойнап жүргенін, күтіп жатқанын қазір әжесіне де сізге де көрсетейік, экранға қараңыз. Шолпан ханым, келінші мен қасыма. Адас ханның айыбы жоқ, қайта үйірін тапқан соң дейді. Барлық сарапшы өзінің кәделі ойын айтты. Біз сізге ана деп түсіністікпен қарап мүмкіндік бердік. Десе де соңғы шешімді қоятын, міне 7 жыл баққан анасы. Қазір сіз Зульфия ханының қасына жайғасып, алтын қолын ұстап, өзіңіздің сөзіңізді айтып, кешірім сұрап әу баста, одан кейін рұқсат алыңыз. Егер Зульфия ханым жақсы бала биологиялық анасымен болсын десе, біз де құп көреміз. Бірақ өзіміздің шарттарымызды қоямыз. Келістік пе? Мархабат. Одан мен бала еш оқты жыламасын. Сен кешірім сұрай. Кешіремін, мен анамын. Сол кезде айтсаң да, сол кезде айтсаң да, жаным мен. Көмектесер едім сені, жаным мен. Ботам мен, тұра қош, тұра қош, жаным. Шолпан, тұрыңыз, болды. Қасына отырыңыз.
Зүлфия ханым, соңғы түйінді, соңғы сөзді айтатын өзіңіз. Әрине. Әр бұдаға от түсе, өз жаны өзі өшеді дейді ғой мына тағдырда. Түсінемін. Енді бұдан кейін қателеспейді деп ойлаймын. Ана апамыз да Алланың алдында сол перзенттерін ортаға алып, апа, соларды жылатпауға, осыларды қаңғытпайды деп мен сізге сенемін. Бота мен іштен шыққан перзент болғанын кейін әр ананың жүрегі оңай емес. Маған да оңай емес. Маған алып бере салатын қой емес. Осынша жыл асырап келіп, осынша жыл мен көтеріп, қаншама сөздер естім. Мен бәрін де кештім. Ақ сүт мен барлығын да кештім. Мен саған қолыңа беруге дайынмын, балам. Рахмет. Патша, көңіліңізге рахмет. Сізге Алла разы болсын. Шолпан, енді келіңіз менің қасыма. Бұны мен хабар біткен жоқ. Рахмет, Зүлфия. Түсінемін. Шығарып аш ішіңдегіні. Түсінемін, барлығын да түсінемін. Кешірдім мен бәрін. Мен бәрін шығарып тастадым өзімнің. Мен ешқандай саған кек сақтамаймын. Сен де менің бір перзентімсің. Түсінемін. Ботам менің. Жақсы, Шолпан, келіңіз. Тұра ғой. Бұны мен хабар аяқталған жоқ. Келіңіз. Өз өзіңізді қолға алыңыз. Я? Жасыңызды тыйыңыз. Бибарысты соңғы рет жазда көрдіңіз. Егер Зүлфия ханым рұқсат етсе, біз Бибарысты студияға шығарайық. Әрине, шығарамыз. Я? Жарты жыл. Ендеше екі бағдарламаға арқау болған, болашағынан зор үміт күттіретін, денсаулығы мықты болсын деп тілейміз. Бибарысты студияға шақырамыз. Апа, немерені шығады қазір? Шықсын, көрем. Бибарыс, келе ғой. Кел, Бибарыс. Шошытып алмаңыз. Шолпан ханым, баланы шошытып алмаңыз, ә? Жайлап, үйленіп сүйін. Келіңіз, Бибарысты отырғызайық. Отырғызайық. Иә? Шолпан. Көтеріп жүрсің бе? Жоқ, өзі жүреді. Өзі жүре ме? Бибарыс кел. Аяқ киім. Ой, бәрекелді. Міне, үлкен азамат болады. Мынау енді осы неде аяғын операцияға жіберемін деген ғой жаңағы мынау сіңірі тартылып қалған ғой. Соны операциясына. Шолпан жасата ма екен оны? Көмек, өз көмектесем деймін, өзім де көмектесем осы бала аяғын тураламын. Ой, Зүлфия, саған рахмет айна. А, Зүлфия ханым, осы уақытқа дейін Шолпанға запрет жасадыңыз ба балаға келуге? Жоқ, мен запрет жасамаймын. Менің қазір қадымгідей бір екеуін екі әлемде ұстағандай, бір-біріне жақындатпағандай жылайды да Шолпанды. Енді түсініксіз нәрсе де. Өзі анандай ауыр сөйлеп кездескенде солай болғаннан кейін мені әрине мен кіргізбеймін. Келіп есігінің малына келіп айқайлап тұрса, не үшін кіргізуім керек? Жылы сөзбен келсе, мен де анамын, мен де босаймын. Неге мен бұны көрсетпеуге өз анасына? Жақсы, енді қорытындылайық, құрметті сарапшылар, әркімнің өз ойы бар түсінемін, бірақ қазір енді мына көрініс тамаша көрініс, иә? Оң жағында баққан анасы, сол жағында тапқан анасы, ортасында балбұл жайнаған біздің Бибарыс. Аты қандай, заты да сондай көркем болсын. Зүлфия ханым, анасына қоятын бір талабыңыз бар ма? Шартыңыз бар ма? Талап қойғанда енді туған ана өз баласын тастамайтын шығар енді. Осынша халықтың алдына келіп, осынша халықтың алдынан рұқсатын алып, осынша елден қаншама сөз естіп, ойлаймын мен ана деген мен шықпаймын деп келмей қойса, онда мен сенбес едім. Телефон арқылы сөйлесем десе, мен сенбес едім. Енді бүт халықтың алдына келіп, кешім сұрап келіп, алдыма кеп отқаннан кейін, неге сенбеске? Мен сенемін. Бұдан кейін де балаларды енді бар өміріңді, бар махаббатыңды балаларға арнайсың деп ойлаймын жаным. Әрине, сізге рахмет. Ол күйеу деген табылады. Иә. Еркек деген табылады. А бала бауыр етің. О дүниеге барғаныңда да алдыңнан күтеді. Иә, эмоцияға беріліп жатқан шығармыз, басқасы болып жатқан шығар. Артық айтып қойсақ кешіріңіздер, бірақ заңгеріміз бәрібір бір бармағымыз біз бүгіп тұрамыз. Ағам дұрыс айтады. Ренішмеңіз. Кім анасы биологиялық.
sizge sot şeşimimin gazır berildi o? Evet, osu 20 yeah, sonu mağan çıkadı. Sizge berilgen sizden atınızda. Men aytar edim, ya bağana ber koldap oturum anasını alınız. Bırak zañdı turuda kabıldaudı, karaudı, baskasın baskasın özünüzdün atınızdan paka çıkarmağınız. Boldu. Ar jağını özünüz tüsündüğünüz. Bağana bir aytar. Eğer bir nerse dürüst bolmay kalatın bolsa, so kezde artka kayta jol bolar. Yeah. Bir Allah bilet ne bolatın erteng. Yeah. Sol nerseni jibermeñiz boldu. Mämilege keldik. Yeah. Endi Şolpan hanım, bizden ötünüş sizge. Ya siz sizden balanız biyologiyalık. Kanday bulmasın siz anasız. Arine. Bala sizden kasınızda bolu kerek. Bala sol gözde. Mümkün Allah'ın kudretimen turup ketetinde şıkar. Kim bilet? Ya? Ajayıptar bolat. Dese de, bırak siz sol bir prosestin barlığına dayın bolu üşün, mine, Zülfiya deyken mektepten ötü kereksiz. Dayınsız ba? Dayımın. Болды ары қарай сұрақ жауапты студиядан тыс баққан ана мен тапқан ана өздері бір мәмілеге келер. Біз басты мақсатымызды орындадық. Апа міне немереңіз көз алдыңызда. Ары қарай жағдайын жасаңыздар. Жасаймыз. Ең әуелі біз сіздің сөзге сендік. Одан кейін ана деген ұлы қасиетті есімге сендік. Баланы ана мен, ананы баламен сынамасын. Бүгінге осы сіздермен көреміз. Мен Руслан Өтепбай, өте бай болыңыздар.